Жазықсыз құрбандар ел жадында Ақсу ауданында саяси қуғын сүргін құрбандарына арналған ескерткіш ашылды. Сағабен ауылында орнатылған тағзым тақтасына 1930-37 жылдары көз жұмған азаматтар есімі жазылды. Ақсу өңірінде өтеулі ұлы қажы болған солқылдақ саясат құрбаны ғасырға жуық уақыт есімін ел сақтап келген тәуелсіздік арқасында ұлықталды. Ұрпақтары мәңгі ұмытпас үшін игі іс бастаған алты ағайын мен ауыл әкімдігі қолдап Сағабүйін ауылында 100-ге жуық азаматтың аты тасқа қашалды. Жазықсыз қуғын сүргінге ұшырады мәңгілік сапардан қайтпаған жандарды ашаршылық құрбандарын бір үнсіз тұрып еске алайық. Жаңағы өтеулі ұрпақтары аталарымыз деген ол жерде 12 ағайынды атылып кеткен болғаннан кейін тасы жоқ, аты жоқ, қай жерде екенін білмегендіктен біз іздеп жүріп өзіміздің ауылдастарымыздан көптеген адамдар шықты. 73 па 76 адамға дейін қазір есімде жоқ тізімде болды. Соны біз аудандық Жетісу газетіне шығарып сұраған болатынбыз туыстарын іздеп. Енді оған індет басталғаннан кейін 100 адамға толды. Біз уақыт өте келе енді соң биыл осыған міне күніміз жақсы күніміз ашылып отыр, бұл кісілерге тас қойдық. Тағзым тақтасы жазықсыз қуғын сүргінге ұшырап шейіт болғандарға арнап тұрғызылды. Ауыл жұрты қиын қыстау кезеңде көз жұмған ашаршылық құрбандарын еске алып Құран бағыштады. Жалпы Қазақстанда 1930-1937 жылдары 5 миллионға жуық қазақ азаматы құрбан болды. Мәселен, тек бір жылдың ішінде 125 мыңға жуық азамат абақтыға қамалса, оның 25 мыңы жазықсыз атылған. Олардың ерлігін ел ұмытпайды, дейді ұрпақтары. Біз өтеулі қажының ұрпақтары осындай іс-шара жүргізіп жатқанына өте қуаныштымыз, көңіліміз толқуда. Аталарымыздың кіндік тамған жері, бабаларымыздың еліне келіп, ерекше әсерде болып отырмыз. Разымыз Сағабүйін ауылына, осы елге, жерге, елге деген сағынышымыз зор. Тағзым орнын тұрғызуға ұрпақтары бір жылдан аса уақыт жұмсапты. Ауыл тұрғындары алда атылған азаматтар жайлы әлде деректер іздестіре бермек. Әділет Балтабек, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы.